Елімізде мемлекет басшысының тапсырмасымен жалға алынған пәтер ақысын жеңілдету механизмы енгізілді. Енді жалдау ақысының жартысы бюджет есебінен субсидияланады. Бұл жеңілдікті кімдер пайдалана алады? Үміткерлерге қандай талап қойылады? Мәғжан мен Жанар Ділдебаевтардың пәтер жалдап жүргендеріне 10 жылдан асыпты. Үйелмелі-сүйелмелі 4 баласы бар. Осы жылдар ішінде олар 10 шақты пәтер ауыстырған. Көшіп қонудың тауқыметінен тыс жалдау ақысының қымбаттап кеткендігі де көп балалы отбасына салмақ болып түсті. Сондықтан жалға беру төлемін субсидиялау бағдарламасына қатысуға ұсыныс түскенде қуана келіскен. Біз сияқты көп балалы отбасыларға бұл өте үлкен көмек. Мысалы, 80 квадрат метрлік 3 бөлмелі, 4 бөлмелі үй жалдансаз, мысалы, оған 135 мың теңгедей тұрады ондай жалдамалы пәтер, соның жарты ақысын мемлекет өтеп жатыр. Жалпы пәтер жалдау төлемін субсидиялау тек көпбалалы отбасылар, жетім балалар, бірінші екінші топтағы мүгедектер сияқты мұқтаж жандарға арналған. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі берген тізім бойынша ондай 67 мыңнан астам адам бар екен. Оларға енді Бәйтерек ұлттық басқару холдингінің операторы отбасы банкіне жүгінсе болғаны. Бұған осы мақсаттарға бөлінді бізде 50 миллиард теңге. 50 миллиард теңгенің 40 миллиарды, яғни республикалық бюджеттен, 10 миллиарды жергілікті бюджеттерден бөлінуде. Жергілікті бюджеттерде қазір барлық бірдей аумақтарда емес, көптеген өңірлерде бізде ол ақша бөліну туралы шешімдер мәслихаттармен қабылданды. Кейбір үміткерлер жалдау төлемін субсидиялау талаптарына сәйкес келмеуі мүмкін, бірақ Бәйтерек холдингінің басшылары салық кодексіне енгізілген өзгерістерге байланысты бұл санатқа кіретіндердің қатары кеңейе түсетіндігін айтады. Мағауия Қалиев, Рухани Баужанова, Сергей Трахтенберг, Хабар 24.